Павлодарлықтар күнделікті тұтынатын тауарлар мен азық-түлікті тиімді бағамен алып, бір қуанып қалды. Облыс орталығында Қазақстанда жасалған, Павлодарда жасалған атты жәрмеңке көрме өтті. Оған 100-ге жуық ауыл шаруашылығы құрылымдары, тауар өндірушілер және қайта өңдеу кәсіпорындары қатысты. Олар өздері шығаратын тауарларды нарықтағыдан 15-20% арзандатып сатты. Нәтижесінде бір күндік сауда-саттық көлемі 40 миллион теңгеден астам қаржыны құрады. Тұтынушылар 130 тонна азық-түлік сатып алған. Тұрмысқа қажетті бұйымдарды да сатып алушылар аз болған жоқ. Мына Беларусь қана Минскінікі. Тырнауыш, мына косилка, мына стагемет барлығы бізде жасалған екен. Дұрыс енді осыны аламыз ба деген ойым бар.